сәлеметсіздерме? Так, телефонымды сондырып қояйын. Сәлеметсіздерме? Менің даусым жақсы естіліп тұр ма екен? Сәлеметсіздерме, кеш жарық. Айтпайы қосылыпты. Кеш жарық, менің даусым жақсы естіліп тұр ма? Жақсы, жақсы. Даусым жақсы естіліп тұрса, қосу белгісін қойсаңыздар. Әлі апай қосылыпты. Қалай естіліп тұр менің даусым? Жақсы естіліп тұр дейді. Бекзат қосылыпты. Онда күтеміз. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Мадина қосылыпты. Сәлеметсіз бе, Бекзат? Кеш жарық, қалыңыз қалай? Армысыз, Нұргүл ханым. Кеш жарық. Ел аман, жұрт тыныш ба? Ауыл, мал, жан аман ба? Қазақ негізі сәлем сөздің атасы дейді. Бір-бірімізге сәлемдесіп, ел жұрттың амандығын біліп алайық. Иә. Қал жағдайларыңыз қалай? Жақсы, шүкір деп жүріп жатырмыз. Балашаға барлығы аман есен, барлығы орнында, жұмыс барлығы жақсы. Өзіңіз қалайсыз, үйші қалай? Шүкір Аллаға, бәрі жақсы. Мен даусым жақсы естіліп тұр ма жалпы? Маған өте жақсы естіліп тұр, және жақсы көрініп тұр. Маған сіз просто қатып қап жатсыз да? Бір-екі секундта қатып қалып жатырмын. Маған өте жақсы естіліп тұр. Олай болса, мен онда бір рет шығып басқа бір интернетті қосайын ба? Жоқ, мүмкіндігінше жалғастыра берген дұрыс шығар. Өйткені ары қарай қазір қосып өшірсек, одан да сорақы соғып қалар тағы. Одан да осы жалғастығымыз ары қарай жалғасын тапсын. Бірақ сіз мүлдем қатып жатырған жоқсыз, сонымен бірге даусыңызда өте анық естіліп тұр. Бейнеңізде сондай жақсы бұлыңғыр емес, бәрі жақсы болып тұр маған. Бәрін жақсы болып тұр ма? Ал, бісміллә деп онда бүгінгі бастайық. Кездесуімізді бастап, жаңа ғана мал жан аман ба деп ел жұрттың халін біліп, қазақ жұртының халін білудің өзі қазір мына заманда үлкен бір бақыт десек болатын шығар. Мынау карантиннен кейінгі қаншама қазақ бір бірін көріп дидарласып, бұндай бір жақсы күннің аясында дидарласудың өзі бір бақыт қой қазір. Иә, бір біріміздің үйімізге шай ішуге, содан кейін шүйіркелесуге мүмкіндігіміз болмай қалды. Содан кейін мен психолог ретінде ойланған дүнием, мынау арасындағы адамдардың арасындағы мынау қашықтық бар ғой, физикалық қашықтық, соны әлеуметтік социальная дистанция, әлеуметтік дистанция деп қойғанда өте қызық. Ал жалпы мынау психологияның тілімен айтатын болсақ, әлеуметтік дистанция деген ол қарым қатынастағы ара қашықтық. Мысалы, баласы мен анасының арасында әлеуметтік қашықтық деген болмайды. Бұл деген ара жіктің ажыратылуын білдіреді. Сондықтан осы ұғымды да негізі бұл мазмұнға байланысты ұғымды. Физикалық қарым-қатынасты, яғни тән тұрғысына қарым-қатынастыған ара қашықтықты сақтап жүргенде, оны әлеуметтік ара қашықтық деп қойғанының өзі бір көп нәрсені білдіріп тұр.
Дұрыс айтасыз. Бірақ кешегі мынау карантин адам мен адамның қадірін, жалпы адамдар бір-бірінен қаншалықты алыстағанын, әке үйден кетіп шаруа басталып кеткен, ана үйдегі балаға беретін тәлім тәрбиенің қаншалықты зор екенін, бала үйде отырып білімнің қаншалықты маңызды екенін ұғынған сияқты. Енді мынау ара жіктің ажыраған тұсында соны қайтадан қосып және кейбір дүниелердің кеткен қадірін қайтадан түсіндіріп түйсіндіріп жатқан бір дүние болды ғой. Иә, бір керемет ұғындырғандай болды бәрімізге. Енді мынау сол осы тұрғыда айтатын болсам, жалпы әкелер үйде жарының қаншалықты маңызды екенін, оның үйдегі атқаратын рөлін, оның қаншалықты үйдегі шаруаның бар екенін, үйдегі балаға беріліп жатқан тәрбиені, тағылымды, оның қаншалықты маңызды екенін, оның қаншалықты ананың мойнындағы жүк екенін әке, мен ойлаймын, осы үйде отырып осының біразын түсінді. Енді Аллах ұлық қой, жалпы адам мен адамды бір біріне мынау мәміле дейміз ғой, енді мәміле болу үшін осындай бір дүниені, енді бұл бір жылда немесе бір 10 жылда қайталанып тұрған дүние емес, бір ғасырына бір рет болып жатқан, адамдардан алшақтаған кезде, қай жағынан болсын алшақтаған кезде, осыны бір жақсылап бір шетке бір рамканың ішіне салып бір тоғыстырғандай болды ғой. Мынау аквариумның ішіндегі балық сияқты бір біріне бір шүйіркелестіріп қойды ғой бұл дүниені. Енді содан кейін осы жерде енді айта кетейін, жалпы Бекзат, сізді осы тікелей эфирге шақырған кезде жалпы өзіңіз бала тәрбиесімен отбасыда да және түзде де айналысып жүрген мамансыз. Енді түсіндіріп кетейін, Бекзат балаларды көбінесе оқытумен және балалардың оқыту емес, мен бір сөзбен айтқым келет менің түсінігімді, баланың қырын ашатын, баланың бойын жазатын маман деп айтуға болады. Енді одан басқа теңеу жоқ та. Сондықтан осындай маманды тікелей эфирге қонақ етіп шақырғанымның себебі мынау өзіміз әйелдер болып көптеген мәселелерді көтеріп жүрміз, әйелдер болып қазір психологияның тізгінін Қазақстанда ұстап отырғандардың барлығы әйелдер. Ал егер әлемдік деңгейді байқайтын болсақ, мысал үшін атасы Фрейд деп айтады ғой, енді Фрейдтің алдында мысал үшін біздің экзистенциалдық бағыттың атасын Сократ деп айтамыз. Мынау мен деген психологияның ізін қалағандардың барлығы 100% ер адамдар. Бірде бір әйел бір направлениенің негізін қалаған дегенде, енді 400-ден астам направлениесі бар, мен бәрін білмеймін, сондықтан мен естігенде көргенде емеспін. Ал тырнақ алды деген осы психологиялық мектептердің бәрінің негізін қалаған ер азаматтар әлемде, осы планетада. Өзіңізде адамдықтың бастауы баланың қырын ашып жүрген мамансыз. Сондықтан біздің осы қазақтың тұрмыс тіршілігіне байланысты көп дүниелерді әйелдермен бірге айтатынымыз бұл екі түрлі нәрсені білдіреді деп ойлаймын. Бірінші жағынан ер адамдарды теңіміз деп санамау бұл мәселеде. Бізбен сөйлесетін ер азамат жоқ депті. Екіншісі, енді апамыздың жатқан жері жайлы болсын, Камшат
Төнен тайлы сияқты трактор шайылдер болып кетуден енді сақтасын. Ол да жақсы шығар. Бірақ та бұл енді қазіргі таңда қаншалықты әйел адамдар үшін өте қиын дүние. Оны да мысал үшін сіз өзіңіз айтып отырсыз, карантиннің кезінде ер адамдар үйінде отырып әйелге қаншалықты ауыр жүктің артылғанын көрді деп өзімнің көзіммен. Да міне, сондықтан осы мәселелерді түйсіне келе өзіңіздің бала мәселесімен айналысып жүрген мамандығыңыз бір бөлек. Екіншіден, менің білуімше қазір сіз өзіңіз Алматы мемлекеттік АГУ ғой енді қазір, да? Қалай аталады екен мынау? Кәдімгідей очно оқитын, психологияның очно оқитын студентісіз. Вот, міне осыларды ескере отырып, бір ер азаматпен жалпы қазақ туралы, қазақтағы қазіргі таңдағы ер азамат туралы, содан кейін бала тәрбиесіндегі ер азаматтың орны туралы, сонымен бірге бұрын қазақ қалай болған екен, соны еске түсіру үшін жайлап әңгімемізді бастасақ деген ұсынысым болды. Және бір сағаттың көлемінде іштеңені бітіреміз деп ойламаймын. Хотя бы сол әңгіменің бір саласына түсіріп бастағанымыздың өзі жөн болар. Міне осындай ниетпен сізді шақырып отырмын. Тізгінді өзіңіз ұстасаңыз. Рахмет. Мынау қазақ қашанда да ерін алға қойып, мынау біз жалпы тарихымызға қарасақ, біз ұялатын дүние жоқ. Қазіргі біздің қазақтар, біз тарихымызға қарасақ, біз ұялатын нәрсе жоқ. Өйткені біздің ата тарихымызда барлық дүниеде енді тұнып тұрған психология, баланың тәрбиелеуі, жалпы ұлды ұлықты, қызды қылықтығып тәрбиелеуде ол барлығы тұнып тұрған психология. Мысалы, әл-Фарабиден бастап бері қарай Яссауи бар, енді ата бабаларымыз бері қарай кеше Құнанбай, Абай сынды, Шоқан Уәлихан мысалы айта берсек, мына бертін келе мынау соғыс заманында мысалы ерлік көрсеткен Бауыржан момышұлы аталарымыз қандай, мысалы сонау соғыста жатып 30 томдық роман жазудың өзі бұл үлкен бір ерлік. Мысалы оның өзі соғыстан кейінгі замандардың өзінде қазаққа қанша тәлім тәрбие беріп кетті. Енді қазақтың психологиясын үшке бөліп қарастырамыз ғой, жалпы кеңес үкіметіне дейінгі, кеңес үкіметінің кезі және тәуелсіздік жылдары деп. Жалпы енді мен ойлаймын, кеңес үкіметіне дейінгі біздің тәрбие тағылымымыз өте, енді мынау төрт түліктің айналасында жаңа жаз жайлау мен қыс қыстаудың төңірегінде өмір сүрген көшпелі қазақпыз ғой. Жалпы сол көшпелі қазақ кезінде мысалы қалай өмір сүрді, оның тыныс тіршілігі қалай болды, оның жаңағы салт дәстүрі оның санасына, ұрпағына қалай сіңірді, ол қала берді, әдебиеті мен мәдениеті бізге қалай жетті, бұның барлығын қарап отырсақ, біздің қазақтың жалпы мықтылығының жаңа тектілігінің арқасында келген дүние ғой. Енді былай бір сөзбен айтқанда тектіліктің арқасында. Енді мынау соғыстың заманында ерлік көрсеткендердің барлығы сол кеңес үкіметіне дейінгі ата бабаларымыздың ұрпағы. Енді мен бір екі мәліметтерге сүйеніп бір дүниені айтатын болсам, мысалы соғыста ең көп ерлік көрсеткен осы жалпы қазақ ұлтынан болған екен, жалпы қазақ жұртшылығынан болған екен. Енді батырлар да енді ол кезде көп болған, сол қазақтан болып тұр ғой, былай бір сөзбен айтқанда. Енді тәуелсіздік алғаннан кейінгі мынау аладорбан арқалаған заман дейміз ғой енді қазір қазақтың тілімен айтқанда. Осы аладорбан арқалаған заманда біз көп нәрсені жоғалтып алдық. Әрине ол сол аладорбаны арқалаған замандағы әке мен ананың ұрпақтары біздер. Тәуелсіз елдің ұрпақтары ол біздің балаларымыз.
Енді соңғы 25-30 жылдың көлемінде қарайтын болсақ, жалпы біздің ер азаматтардың жанұяда болсын, қоғамда болсын, мынау өзінің мәртебесі төмендеп кетіпті. Бұл енді статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ. Осындай дүниелерге қарап отырып, шынымен кейде көңілің толқып, көзіңе жас келіп, бір ішің ашиды, неге бұлай болды екен дейміз, бірақ заманның ағымы дейін десек, ол заманда да мысалы қазақ ашаршылықты көрді, қазақ жаңағы ел майлап, жер майлап басына небір нәубеттерді көрді, қала берді мынау ненің заманында соғыс көрді дейік, кешегі 16-90 дейміз, одан тәуелсіздік жылдардан кейінгі өз қолымыз өзіміз аузымызға жеткен кезде неге қазақ ұсақталып кетті деген сұрақ, бұл әр қазақтың ер азаматының көкірегінде болмағанының кесірінен ба деп ойлаймын. Енді мынау өзінің үйінде өсіп жатқан ұл мен қызды ол тәрбиелеу ең бірінші ананың емес әкенің міндеті ғой жалпы. Әрине әке түздікі десек, ана үйдікі дегенмен, бірақ әке бірінші атқаратын рөлі өзінің ұрпағына бір ерекше мән бере отырып болашағын ойлау. Енді біз өзіміздің іргемізді бекітіп алдық, Аллаға шүкір. Өзіміздің көк туымыз бар, әнұранымыз бар. Ешкімге жалтақтайтын заман емес былай қарасақ. Бірақ неге осы дүниені жоғалтып алдық деген көкейде жүрген бір үлкен жауабын таппайтын бір сұрақтар ғой. Сұрақ бар. А бірақ бұл туралы тәуелсіздіктен кейінгі мынау Шерхан Мұртаза, Мұхтар Шахан сынды мынау ел қамын ойлап жүрген үлкен азаматтар, одан кейінгі де мынау көп қой қазір азаматтарымыз, әр жерден айтып жүргендер көп, бірақ десек те қазақтың ұрпағына бір тұтас кірісіп біз әкелер өзіндік ролін жаңа тамшыны алып арғымағатқа мініп жаңағы тәрбиені ұлттық нақышта беретін болсақ, сол кезде мен ойлаймын қазақ өзінің жаңағы көздеген мәресіне әкелер, жалпы мен айтып жатқан әкелер қауымы осы мәреге, жалпы осы арғымағатқа мініп баратын болсақ, сол кезде ойлаймын сол көкейдегі сұрақтың түйіні шешіледі деп ойлаймын. Енді мынау қазір біз ойлап жатқан нәрсені бізге дейінгілер де ойлап жатыр, менің замандастарым да ойлап жүргендер бар қаншама. Енді мен тілдесетін ортада, жаңа өзіңіз таныстырдыңыз ғой, мен бала тәрбиесімен айналысып жүрген, жалпы мен ораторлық өнер, шешендік өнер және актерлық шеберлік деген сабақтан балаларға тәлім тәрбие беремін. Және Мұқағали Мақатаев атындағы нөмірі 140 гимназияның осындай пәндерден сабақ беретін ұстазбын, жалпы өнер жағынан. Енді бұл өнер жағы бізге қазір ең маңызды атқаратын рөл болып тұр. Енді бұл мектептің ішінде барлық өнер саласы бар, сондықтан да менің атқарып жүрген рөлім әйтеуір теңізге тамған тамшыдай бір азын аулақ қазаққа қосып жүрген үлесім деп ойлаймын өз басым. Енді осылай әр қазақтың жігіті, әр қазақтың ер азаматы, әр қазақтың әкесі, әр қазақтың атасы деп те айтайыншы қазіргі таңда, осылар өздеріне осындай жауапкершілікті алатын болса, қазақтың ұрпағы құлағына сырға таққан, мойнына татуировка салған, жаңағана келте балақ киіп, жаңағана өзінің қазақтығынан, ұлттық нақышынан айырылып қалмас еді да. Аллаға шүкір, мен үйретіп жүрген мектептегі балалардың көбісі, қуантарлығы, ең бастысы қуантарлығы, сәлемі түзу, тәрбиесі жақсы, ассалаумағалейкум деп амандасып, жаңағы өзінің бағыт-бағдарымен, жаңағы жүйесімен, әл-Фараби бабамыз айтқанда, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дей ма? Мысалы, осылай бірінші тәрбиесі ерекше беріліп, одан кейін білімі артынан ілесіп келе жатқан мектеп. Жалпы осылай беріліп жатқан дүние.
енді мен қағаз бен қалам алмаппын, әрбір ойларды жазып алатын сіз деген төпелетіп бәрін деген жаудырдыңыз бойдың кәдімгі саф таза дүниелері деп айтсақ болады. Мен жалпы осы жерде де кішкене маман ретінде қосқым келіп отыр. Сіздің айтқандарыңызбен толық келсем, егер маман ретінде айтатын болсам, енді сіздің айтқандарыңызды психологиялық тілге аударатын болсақ деп айтсақ та, мынау жалпы қазақ психологиясын мынау кеңес үкіметіне дейін, кеңес үкіметі кезіндегі және кеңес үкіметінен кейінгі деп соған бір бөліп қарастыратын болсақ, мынау маған сұрағыңыз өте ұнады. Ақтабан шұбырындыны көрген, содан кейін неше түрлі шапқыншылықты, жаугершілік заманды көрген, содан кейін небір жұтты көрген, басқаны көрген қазақ, әйтпесе сол мысалы үшін бір дүние таным бір ақ сағатта отыршылыққа айналып тонды теріс киіп жүрген заман болған кезде де мысалы үшін соғыста біз дес бермедік. Неге қазіргі кезде қазақ ер азаматтары ұсақтанып бара жатыр дегенге қатысты енді менің қосқым келетіні мынау, бізде өткенде де бір мамамен айттық қой, негізі тәрбие деген ол мынау белсенді түрде адамның болмысын өзгертуге бағытталған мағыналы және де нысаналы әрекеттердің жиынтығы да. Өзінің бір белгілі бір нысанасы бар. Ал енді қазақты осы кеңес үкіметіне дейін алатын болсақ, мысалы үшін біз айтамыз, мынау 4-5 жас аралығында, 4-5 жас аралығында балада өзінің жынысына байланысты көп невроз кездеседі. 5-6 жасына дейін. Міне осы неврозды қазақ бәсіре атау арқылы шешіпті. Яғни бәсіре деген өзіңіз білесіз, енді сен осы жылқының үстінде жүретін адамсың деп тұр ғой. Содан кейін мен осы кейбір салт-дәстүрлерді талдаудың басында мен Ержанға звондап мен айтатынмын. Бұл деген қандай дүние, мысалы үшін деген сіз деген бәсіре туралы жіберіп сіз енді ол сипаттады ғой, енді екеуміздің границамыз белгілі болды, сипаттап береді, мен соны талдаймын да. Бәсірені жіберіп сіз осы бәсіре сияқты қыздарға неге жоқ, бұл не деген теңсіздік деп кітабының басында. Содан кейін айтады Нұргүл, үндемеңіз, кейін түсінесіз, үндемеңіз дейді. Ол енді Моңғолияда сақталған қазақ қой. Иә, содан бәсірені талдадым. Сол кезде менің түсінгенім, мысалы үшін, қыз балаға осы кезде қазақ назар аудармайды, именно ұл балаға назар аударады. Потому что табиғатынан білген, осы кезде осы ер балада әйтеуір бір бұзылыстар болады. Осының деген бақыттап жіберек деп. Содан кейін ертең мысалы үшін деген осы қазір деген енді білмеймін, енді мысалы үшін қазір орамал кейгендер неше түрлі көп қой, мен ешқандай психолог ретінде ешқандай баға бере алмаймын. Психологтар деген вообще баға беруші адам емес. Сондықтан мысалы үшін мен қазақтан көргенім, мынау кәмелетке толғанша 12 жасқа дейін мынау қыз мынау ұл демес, тұлымшағы желбіреген жынысы жоқ. Вот осы кезде мынау қызды оң жақ кәдімгі мынандай пространство, кәдімгі кеңістік беріп шымылдығын тұтып оң жаққа отырғызған, қыздың орнын берген. Ал енді талдаңыз деді мысалы үшін, сол кезде ұлға қатысты ешқандай салт жоқ, мысалы үшін мүшелден басқа да. Сол кезде менің
Мынау батыс басыма жетті ғо. Мен өзімнің тәнім қазақ басым батыс болған ғо. Батыс басыма жеткені мынау 12-ге келген кезде, 13-ге келген кезде отау иесіз дейді баланы. Бұл бас салып үйлендіру емес. Кәдімгі психосексуалды тұрғыда бұл дамиды бала да қызда. Сол кезде қызға осы үйдің иесі, осы үйдегі тұрмыстың иесі боласың деп дайындаған екен ғой қызды. Түсініңіз ба? Дайындаған екенде, яғни осындай сенің босағаң болады. Ұлға қатысты ештеңе жоқ. Мен сонда ойлаймын, неге ұлға қатысты ештеңе жоқ? Неге ұлға қатысты ештеңе жоқ? Оказывается, ұлға қатысты ештеңе жоқ, потому что мынау Атырау мен Алтайдың арасындағы жердің бәрі мынау отбасы ошақ қасыға әкеп тіреп қоймаған баланы. Мынау даланың бәрі өзінің үйі. Атырау мен Алтайға дейінгі жердің барлығы мынау қазақтың ұлының, қазақтың азаматының жері. Осы елі. Елі болды. И сонда получается, вот имплицитно деген бар да, бізде мысалы үшін психологияда айтады, біз көп нәрсені жасырын түрде жеткіземіз тәлім арқылы. Сонда получается, 12-ке келген бала ойланады. Мынау деген, мынау осы қасының қасында деген. Осындай мынандай құтақандай. Үйді иелену деген менің ісім емес екен ғой. Бұл деген ер азаматтың ісі емес екен ғой. Мен деген более глобальный, стратегический мынандай басқа биіктеу істермен араласуым керек екен ғой деп, сол кезде бір үйдің көлемінде қалмау керек екен ғой деген түсінікті тәлімді алады екен да. Көрдіңіз бе? Міне соған байланысты осындай, енді представьте, әр қазақтың баласы осындай дүние арқылы өскен. Оған қала берді, жеті атаңыз бар, тағы басқа бар. Содан кейін шығар олардың деген әрқайсының бәрінің жау жүрек жүрегінде түгі бар, айтпесе білмеймін мен тағы не деп айтамыз. Жау жүрек мың бала дейсіз ба? Иә, жау жүрек. Бәрі, мың баланың бәрі жау жүрек. Вот. Солардан шығар енді деген мынау соғыс заманына дейін сол соғыс мынандай жаугершілік заманда осы жерді қорғау, осы елді қорғау санасына сіңіп өскен, санасына, түйсігіне, сонау балалық шағынан бастап. Содан кейін шығар біздің көп уақытқа дейін қалай дес бермеді дейді ол қазақта, вот палуан сияқты белін бермеді, палуан сияқты жығылмаған шығар деп ойлаймын да осы осы уақыттарға дейін. Ал одан кейінгі уақытта содан кейін мен мынау насилие мәселесімен, зорлық зомбылық мәселесімен көп айналысқан кезде бұл енді бір дәлелденген дүние емес, бұл туралы да ғылыми ізденістер айтылар. Мынау бір көк бөрінің екі түрлі жағы бар. Бірінші жағы оның сол көк бөрілігі, арландығы, тазалығы. Ал оны қамап қойсаңыз тағылығы шығады. Тағы деген жақсы емес. Жақсы емес, тағылық деген. Жабайлық, тағылық. Иә, көрдіңіз ба? Енді қараңызшы, вот психогенетикамыз бар, тән арқылы беріліп атыр, сүйек арқылы беріліп атыр, қан арқылы беріліп атыр, неше түрлі дүниелер. Яғни еркіндік, жау жүректік, батырлық, палуандық. Осындай дүниелердің барлығы төрт қабырғаға бітіп қамап қойған кезде мүмкін тағылық шығатын шығар. Бұл бір гипотеза ғана.
гипотеза ғана. Бұл бір біреуді ақтап алу да емес, ақтап алу да емес. Міне сондықтан, менің ойымша әйелдің бәріне деген бас салып әрқайсымыз сабақты бере бергеннен гөрі. Осындай дүниелерді менің ойымша ер азаматтарға түсіндірген кезде, ана велосипед айдап үйреніп 20 жыл айдамаған, 20 жылдан кейін велосипедке отырса, есіне түседі. Сол сияқты қазақтың ер азаматының да есіне түсетін сияқты. Сондықтан, 90-шы жылдары біз деген жоғалтып алдық, ұсақтанып кетті, бітті шаруа деп айту негізі дұрыс емес шығар. Менің ойымша, біз өте келсем сіздің қазіргі балалар деген сәлемі түзу, жөні түзу дегеніңізбен де, естеріне түсіру керек сияқты. Мынау енді жадында бар дүние ғой, жадында бар дүние. Бір есіне түсіретін сәттер өте көп сияқты. Бұл естеріне түсіретін заттардың барлығын менің ойымша алыстан іздеудің қажеті жоқ. Біз салт дәстүрден іздеуіміз керек сияқты. Осыған қалай қарайсыз? Өте дұрыс айтасыз. Мынау қазақтың кез келген дүниесін мен негізі көп сіздің сұхбаттарыңызға қарасам, барлық нәрсені алыстан іздемей, біздің өзіміздің өткен өмірімізден, ата-бабаларымыздың сүрген өмірінен әдемі астарлап жеткізесіз де. Бұны жалпы мен бір нәрсені айтқым келеді осы тұста. Анау тыңдаушы құлақ болса, айтылатын сөздің бәрі айтылды деген екен ғой, заманында бір абыз ақсақал. Енді мынау сізбен өткен әрбір адамның сұхбатында көп дүниелер қозғалып жатыр. Жалпы қазақтың әлімсақтан қалай қазақ болды, сол дүниені қалай қозғалу керек, және қалай болды, және осы күнге қалай жетті, және болашағымыз қалай болады дегенге бір ерекше бір мән беріп, соған өзіңіздің жазбаңыздан да оқып жатырмын. Бірақ сол тұста мен көп нәрсені бір ерекше, әрбір ер азамат деп айтайыншы бұл жерде, әрбір ер азамат бір ерекше мән беріп, бір шамалы аялдап тоқтайтын болса, бұл жерден көп дүниені түсінуге болады. Жаңа өзіңіз айтқандай, анау 20 жылдан кейін велосипедті қайта айдату сияқты бір керемет дүниелерді өткен заманға барлық қазақ біледі, атасы қалай өмір сүрді. Білмейді екен. Мен бүгін бір осы жерде сөзіңізді бөлейін. Мен бүгін бір керемет ер кісімен кездестім. Кәдімгі батыстың қазақ жігіті. Сол сіз кітап шығарып жатыр екенсіз деп, сол кітабыңызбен танысайын дедім, және де сол бірнеше кітаптарды алайын деп едім деп солай келді. Сонда былай дейді маған, ана кітапты қарап, сізге рахмет дейді, өткен дейді, мен дейді көрімдікті беру керек екенін білем дейді. Көрімдікті берем дейді. Бірақ көрімдік беруге дейді, бұл кішкене ялам дейді, ана бір жағдай жоқ деп ойлап қалмас бекен, бір ақша беріп тұрғаным бұл басын ол емес бекен, соның түбіне жетпейм дейді көрімдіктің дейді. Көрдіңіз ба? Енді бұл кәдімгі ақтаудың жігіті аппақ қазақ отырған. Сондықтан мен ойымша, сосын мен айттым, сіз көрімдіктің түбірін білмейсіз ба десем, соны айтады, мен соны беру керек екенін білем, оның не екенін білмеймін дейді. Енді бұл жердегі жаңағы сіздің өзіңіздің әңгімеңізге, өзіңіздің мына айтып отқан дүниеңіз сиятындай да, жаңағы ол көрімдікті беру керектігін біліп тұрған азамат, ол бірақ бізде мышление деп айтайықшы, мышление просто қазіргі заманда қазақтарда, жастардың деп айтайық, мышлениесі енді мынау батыстық болып кеткен секілді, орысша ойлауы сияқты, өзінің ортасы, окружениесі, бір жаңа қоғамы, бір жаңа аралас құраласатын азаматтарының барлығы жаңағы орысшалау болған болса, ол енді жаңағы дүниесі түсінуге болады. А бірақ ол көрімдікті беру керек екенін біліп тұрған қазақ, енді ол атасын, әкесін, атасын, бабасын, арғатасын, енді атын білмесе де сондай бар екенін, салт дәстүрдің бар екенін жалпы біледі ғой, әр қазақ біледі.
Мен енді мына нәрсе бар ғой, енді жаңағы сіздің әңгімеңіздің төркінінде мына нәрсе есіме түседі да, ұл тәрбиелей отырып жер иесін тәрбиелейсің дейді, қыз тәрбиелей отырып бір тұтас ұлтты тәрбиелейсің дейді Жүсіп Баба Сағұн. Енді осы дүниелерді білмеймін, әр қазақ орта мектебінде осындай дүниелерді анау мен өзімнің қазір дәріс беретін мектебімде мұқағали мақатаев атындағы 140-шы гимназияның ішіне жаңағы анау дәлізіне дейміз ғой енді қазақша айтқанда, коридорына кірген кезде жаңағы анау екі тұсқа бүкіл қазақтың бір тұтас бірінші этажы жаңағы мұқағали, екінші этажы жаңағы би шешендер өңкей төле әйтеке қазыбек секілді, үшінші этажы нағыз абай. Енді осылай үш этажды үш түрлі қылып қойғанда, мына сол өткен кеткен сайын бала жаңа қоңырауға шыққан сайын жаңағы дүниенің бәрімен таныс болады. Жүсіп Бала Сағұнның сөзі, әл фарабидің сөзі, жаңағы бауыржан момышұлының сөзі, әйтеке қазыбектің сөзі, шоқан уәлихан, абай, ыбырай деген сияқты осындай сөздерді әдемілеп тізбектеп жаңағы анау жазғанда да бір баланың көзіне түсетіндей қылып жазғанда, міне тәрбие тағылымды не обязательно жаңағыдай қылып әр мектепте жаңағы шегелеп тұрып қазақ әдебиетінен сабақ беретіндер, жаңағы өз бір 40 минут бір сыныпта 30 бала оны сабақ бере ма жоқ, түсіндіре ма жоқ, тәлім тәрбие бере ма деген сияқты ғой, өзі бір айналдырған 40 минут неге жетеді дейміз. Енді бұл дүниені жаңағы мектептің ішіндегі әрбір басшы деп айтайыншы, басшысы дұрыс болған елдің қосшысы түзу болады дейді қазақ. Осылай жаңағы басшысы осындай бір ерекше мән беру керек сияқты да. Жаңа ғана өзіңіз айтып отырсыз ғой, біздің кеңес өкіметіне дейінгі қазақтар қалай өмір сүрді. Иә, қазақтар 3 жас пен 5 жастан бастап уже қазақ баланы атқа мініп жаңа ғана ат таңдауды үйретіп, сосын уже 5 жастан ары қарай ат жалын тартып мінетін азамат қылып тәрбиеледі. Ол еркіндікке, көшбасшылыққа осылай жаңағы тәрбиелеу керек. Бірақ енді заманауи тәрбие деген қалай болады дегенге, мен ойлаймын жаңа заманауи тәрбиенің өзіндік бір жүйесін тауып алу керек сияқты. Жаңа өзіңіз айтқандай, бұл сұхбат бізге қазір бір сағаттың аясында айтатын әңгіме, бұл тек бір жіптің бір ұшының басын шығарып алу керек сияқты да. Одан кейін уже ары қарай бұл бір жылдық болуы мүмкін, өзіңіз айтқандай жоқ, бір шамалы 2 жылдық 3 жылдық болып кетуі мүмкін. Бірақ тәлім тәрбиені берудегі біздің үлкен мақсатымыз жаңағы әр ортада қазір болып жатқан той тұмалағы болсын, жиыны болсын, жаңағы мысалы қаралы жиын дейікші, енді қаралы жиындағы да өзінің орнын біліп жатса, ұлт жаңағы қазақ ұлты сол өзінің салт дәстүрін біліп жатса, ата бабаларымыз былай істеген екен ғой, жаңағы анау мәйітті жерлеп келгеннен кейін мына дүние былай екен ғой деген сияқты. Мысалы енді мен осы тұста мына нәрсеге ерекше мән беріп айтқым келеді. Осыны қаралы жиындағы дүниені көбісі қазір былай екінші план емес, үшінші планға ысырып жіберді да. Үшінші планға ысырып жіберді. Енді анандай ауылды жерлерде жаңағана бір қариясы көп ел, ай мынау кезінде көнеден қалған бір салт, мынау бір дәстүріміз деп жаңағана күрек қағу, жаңағы ағасын жаңағы қайта құру, жаңғырту деген сияқты дүниелерді, менің ойымша сондай бір әр жиынның өзінде айтып отыратын болса, әр бала оны есінде қалады. Сосын енді ауылдан арман қуалап Алматыға келеді, сосын не істейді, оны ертең олар да өзіміз сияқты бір үй болады, бір үй болғаннан кейін ертең одан ұрпақтары бір әулет болады, бір әулеттен бір ел болады деген сияқты. Одан кейін соған жаңағы өзінің санасында қалыптасқан, ертең оқу білім қуалап жүрсе де өзінің ұлтының нақышты тәрбиесін ұмытпаған бала, мен ойлаймын осы қазақ ұлтын қайтадан ары қарай осы жаңа өлгенді тірілтеді дегендей осы дүниеге келді. Енді мынау қазақта жалпы мына бір қазіргі мен өзім беріп балаларға тәлім тәрбие беріп жүрген кезде мен мына нәрсеге ерекше қатты мән беремін да. Мысалы мынау қазақтың ұлттық ойындарын жазғасыз ғой сіз, соның ішіндегі жаңа көп біз жаңағы бір атаулы мерекеде ғана
біз жаңағына асық ату бір нәрсе дегендерді өтірік өтірік ойната салады көп жерлерде. Мен көріп жүрген жерлерінде осы Алматыда жаңағына мегацентрдің алдында жаңағы прайымның алдында ананың алдында мынаның алдында өтірік әйтеуір ол бала атала ма аталмай ма әйтеуір соны телевидениеға түсіріп алу керек әйтеуір істеу керек істеу керек акиматтың тапсырмасы оны істеу керек а бірақ менің сабағымда бұл дүние өзіндік бір орын алады мысалы мен ойын сабақтарын өткіземін жаңағы кіші моторика үлкен моторика дейміз сол дүниелерді асық ату бұл мысалы асықтың сақасы болады жай асық болады сосын енді әр жерде әртүрлі айтуы мүмкін мүжік дейді енді ана жаңағы уже әбден тозығы шыққан асық солай деп атайды ғой мысалы аға ол мынандай ма деген сияқты балалар жете танысқан кезде таң қалып жатады да сосын жаңағы анау ұмыт болған ойындарды өзімше айтып жатамын енді оны ойнату мүмкін болмаса да атын естіп жүрсің бірде болмаса бір жерде оқып жатса не болмаса үйіндегі үлкендер мүмкін жақсы білер менен жақсы білер олар мысалы соларға барып сұрақ қойып соны біліп жатса нұр үстіне нұр деген сияқты енді осы жерде мен толық келсем содан кейін мынау психологиялық тұрғыдан айтатын болсақ Бекзат мысалы үшін өте бір қарапайым тілмен айтатын болсам да мен мысалы үшін екінші сыныптың оқушысымын делік содан кейін Бекзат бесінші сыныптың үздік екен делік екеуміз барып бір жерге оқуға барған кезде мен өзімді қалай сезінемін мысалы үшін деген бесінші сыныптың анау математикасын тағы басқа сабақты өтетін кезде мен апарып ішімде ештеңе жоқ мен апарып Бекзат екеумізді қатарға отырғызып қоятын болса онда әрине мен өзімді бір бос өзімді өзімде дым жоқ өзімде өзімді адам ретінде сезінбеймін өзімді адам ретінде сезінбеймін бұл жалпы табиғи құбылыс табиғи құбылыс бұны мен не үшін айтып отырмын бұл салт дәстүрге әсіресе ер азаматтардың оралуы ол заман талабы болуы мүмкін әйтпесе бір ой не ұттап отыр деп айтуы мүмкін негізі сол ер азаматтардың да сол әйел азаматтардың да ауадай қазіргі таңда қажеттілігі неліктен себебі менің мазмұным менің содержанием менің ішім менің содан кейін арқам бар арқа сүйер дейді қазақта менің арқа сүйерім менің ішім бос болатын болса онда бітті шаруа мен не істеймін мен өзімнің батырлығымды көрсету үшін қатынымды ұрам әйтпесе бұндай бос кеуделікті көтере алмай барып арағымды ішемін көрдіңіз бе міне сондықтан егер де әрбір қазақтың ер азаматы мынау бала кезінен бастап асықты ойнап ептілігін арттырып моторикасын дамытып содан кейін аттың үстіне отырып құдайға шүкір қазір ат деген бар қазақта бар жетеді әйтпесе біз деген мысалы үшін деген 18 миллион қазақты жылқының етімен асырап отырмыз жылқының етін жемейтін адам жоқ қазақта мысалы үшін да вот жылқы бар соның үстінде ол еркіндікті бойына сіңірген кезде және де өзінің қандай болмысын сегіз қырын сырын ашатын дүниелерді өзіне қатысты жасамаса онда ол бос қуыс кеуде
Ал енді представьте, мысалы үшін деген, холодильниктің ішінде етті салып қойған сияқты, ашылмаған, мынаның ішінде ашылмаған. Мынау деген шірит, сасит. Ал мынаның ішінде, мынаның ішінде, зеренің, зеренің, ұлжанның, ұлжанның, ұлпанның, қаны жатыр, даналығы жатыр. Плюс еще, плюс еще. Қабанбайдың, Бөгенбайдың, басқаның батырлығы жатыр. Осының бәрі сасып, шығат, шығат. Ол ауыр болып шығат сөйтін кей. Көрдіңіз бе? Сондықтан, сондықтан. Мынау адамның өзін өзі тану, өзін өзі тану, өзінің сүйігін танудан басталады. Өзінің кім екенін білмесе, бізде жет атасын білсін дейді, например. Өзінің кім екенін білмесе, бойда бір қуат бар. Мысал үшін деген маған келетті, енді мен айтайын. Екі, мысал үшін деген айы күні жетіп, босанған кезде баласы қайтқан әйелдер келеді. Бәрінде көбіне шизофрения деп қойып тастаған диагноздар. Мен деген қараймда шизофрения түгіл таста жоқ көбісінде. Кәдімгі мысал үшін деген іші болсып толысып тұрған бала қайтқан кезде есеңгіріп сандырақтап қалғандар. Есеңгіріп сандырақтап қалғандар да шер шықпаған шер. Міне сондықтан да шерден бөлек физиологиялық дүние қайтадан қалпына келмеген. Болған нәрсені болмады деген. Енді қараңызшы, мысал үшін, осы азаттың бойында, азаматтың бойында, басқаның бойында тұнып тұрған психофизиология бар. Тұнып тұрған, тәнде тұнып тұрған дүние бар. Егер соны ашпасақ, қазақта ондай бірақ сөзбен жұнұрт дей ма, бірді мен дейді ол. Енді вообще қарапайым тілмен айтатын болсақ та, мына бой қайда кетеді, мына бойдағы дүние? Сол деструктивқа кетеді ғой. Міне сондықтан да осы жерде сіздің асық ойнататыныңыз, тағы басқа ойнататыныңыз, бұның барлығы негізі қуантат. Менің осы жерде жалпы маман ретінде емес, әйел адам ретінде, ана ретінде менде бір сұрақ бар сізге. Бұл қазақтың жазылмаған психологиясы сіздің көптеген ойларыңызға, сіздің көптеген түйгендеріңізге бір нүкте болған сияқты менің әңгімеден ұққаным. Өзіңіз итак асықты ойнатып жүреккенсіз. Өзіңіз бала сағым мен басқаны беріп жүреккенсіз қазақтың баласына. Бұл осындай Алматы сияқты қалада асық ойнатуға. Бұл қазақтың баласын, қазақтың төл дүниесімен қыры мен сырын ашуға сізді ер азаматты ретінде не итермеледі екен? Енді мына бір дүние бар. Жаңағы жауапкершілік деген дүние бар. Абай ақын айтады ғой. Адам боп дүниеге келген соң, надан боп қайтып өлейін дейді. Атымды Абай қойған соң, қайда барып өлейін дейді. Енді мынандай бір дүние барда, қазақ боп туылғаннан кейін, қазаққа қызмет істеу, енді бұл жаңағы атаның күші, ананың үстімен келген бір дүние шығар. Оның үстінен өзіңнің үйдегі бала тәрбиелеп отқаннан кейін бұл ұстаздық жолға келу әр адам ойланып келу керек. Мен елдің баласын тәрбиелеймін деп ойланып келу керек. Ал енді ол елдің баласын тәрбиелегеннен кейін өзінің деңгейінде, өзінің дәрежесінде ертең мен Алланың алдында өзінің терендігінде жаңа ғана психологиялық мән мағынасын ұғындыру арқылы деген сияқты.
өз дәрежесінде өзінің мынау адам мен қоғамның қазақтың алдында мынау ақ жүзім қара бет болмайын деп өзінің жаңағы ұстаздық жолға келгеннен кейін басыңды бәйгеге тігіп сол ұстаздық жолға келгеннен кейін осының бәрін үйрету ол мұсылмандық парыз адами міндет деп ойлаймын. Енді бала тәрбиелеп отырғаннан кейін ертең менің де баламды бір ұстаз тәрбиелейді. Мен бүгін адал болсам, ертең менің де ұрпағыма бір ұстаз адал болады. Ол хақ. Адамдікі адамға өтпейді бұл жалғанда. Ал енді мынандай дүние бар ғой. Жалпы бұл дүниенің барлығын жаңа мен айттым ғой, бір адам таққа отса, 100 адам атқа қонады дейді. Енді мен өзімнің жаңағы біздің осы мектептің басшысы Сәне Өскенбайқызы деген апайымыз, бұл өзі ұлтын сүйген бір ерекше ұлпан дейінші. Жаңа айтып жатсыз ғой, Зере, ұлжан, ұлпандарды айтып жатсыз ғой, солардың тұқымы ғой енді. Мынау әр ол кісінің бір мынандай бір жақсы сөзі бар да, әр бір бала бір жұлдыз жарқырауына жәрдем бер дейді. Осындай дүниені ұран қып өзінің бойында анау ерекше бір қасиетке тұнып тұрғаннан кейін осы дүниенің бәрін. Мен енді осы тұста бір нәрсені тағы да айтып кеткім келеді. Қазақтың қай мектебінде ер азаматы көп? Мен мектеп Қазақстанда естіп жүрмін, бірақ мысалы 110 мұғалім бар. Соның жартысы ер азаматтар біздің мектепте. Ер азамат. Математики де, физики де ер азамат. Дене шынықтыру, өнерден, барлығы ер азамат, өнерден беретін. Енді атаулы жаңа бастауыш сыныптар деген сияқты пәндерден беретіндер болмаса, көбісі ер азаматтар. Неге өйткені ол жерге басшы, өзі әйел азамат болғанмен ер азаматты ерекше қадыр тұтатын кісі. Сондықтан еркек бас болмай үйде. Қай ортада болмасын. Еркек бас болмай, мына қазақ айтады ғой, еркегі азаншы болмай, қатыны қазаншы болмайды дей ма? Осы дүние болып тұр ғой бұл жерде. Енді жаңағы не себеп болды деп жатсыз ғой, сіз қазақтың балаларына осындай дүниені үйретуге не себеп болды? Бірақ бойымыздағы сол қазақ деп соққан жүрегіміздегі қағыс ерекше тулап тұрған қан осы қасиет шығар. Мен енді балалар жаңағы көрініс қойғанда да енді Мұқағали театрының жетекшісімін ғой, енді балалар мен жасөспірімдер театры бар ол мектептің ішінде. Соның ішінде мен көбіне мынау Райымбек бабамыз жайлы, жаңағы мынау қазақтың кеше өткен алаштың зиялылары жайлы көп көріністер қоямын. Сол кезде балалар Мағжанның өлеңін жаттап, Әли хан, Бөкей хан, кешегі Жүсіпбек Аймауытов, кешегі өткен Шәкәрім, Абай, Мұқағали, Қалабек. Енді атай берсем көп. Бірақ осы мектептің ішіндегі әр бала Мұқағалидың 30 өлеңінен кем білмейді ау. Өйткені сондай бір ерекше қойылған үрдіс бар да бұл мектепте. Мұқағали айлығы өтеді, сол Мұқағали айлығында осы нәрсені бір жағынан ол баланың жадын, жадын. Қазақтың баласының жадына қазақша. Енді Мұқағалидың әр өлеңі тұнып тұрған психология ғой, бұлай білгенге. Мынау отан сүйгіштікке. Отан, отан, сен болмасаң не етерем? Бұл дүниеден бақытсыз болып өтерем. Құс ұясы жыртқыш үнсіз болмайды. Отансыз жан өмірінде оңбайды дейді. Осы дүниені жаттаған бала ертең қалай патриот болмай өседі? Ол бала жаңағы айтып отырмын ғой, коридорда тұрған әрбір жазуды оқып жүрген бала, жаңағы дүниелерді жаттап жүрген бала, қазақтың жаңағы анау біздегі анау жігіт сұлтаны қыз сыны деген дүниелер өтуші еді ғой, сол дүние әлі де бір өз қалпында өтеді. Сол кездегі жаңағы сіз айтып жатқан дүниелерге жаңағы қазақтың салт дәстүрі ішінде сұрақ жауап деген жаңағы бір не бар ғой, тур бар ғой, сол турда ат әбзелдері деген мысалы сұрақтар көп. Мысалы мен басқа жақтан менің сабағыма қатысатын балаларға мен әдейі осы сұрақтарды қойып көремін. Ат әбзелдері деген не? Кейбіреулер біліп жатады, кейбіреулер білмей жатады, кейбіреулер жаңағы атын білгенмен әбзел дегеннің не екенін білмей жатады деген сияқты. Бірақ жаңағы турда
кімнің анасы, әжесі, құлам, Абайдың әжесі кім, анасы кім, тәлім тәрбиесінде кімнің қолында алды, әкесі кім, құна Абай қай жылы туылды, қай жылы қайтыс болды деген сияқты, мына ұлттық ойындар, жаңағы сіз айтқан ұлттық ойындардың түп төркінін неден шықты, ол неге байланысты деген сияқты сұрақтарға балалар өздері ізденіспен жауап тауып жатады. Енді ол жерде жаңағы қатысқан 20 баланың 20-сының санасында міндетті түрде ізденген кезде ол қалады. Мысалы, әр сынып оған көмектеседі, ерекше көмектескен кезде жаңағы дүние бір ерекше атсалысқан кезде әр сыныптан енді біліп шығатыны хақ қой, енді менің айтып жатқан. Мен жаңағы... сізге сұрақ қойған кезде, сұрақ қойған кезде, сөзіңіз бөлейін, мен сұрақ қойған кезде сіздің педагогикаңызды, бала сүйетініңізді, бес баланың әкесі екенін ұмытып кетіппін ғой. Менің негізі сұрағым мынандай болып еді. Осы асық ойыннан, осы тағы басқаларды бұл бергіңіз келген кезде балаларға сіз нені місе тұтпадыңыз, әйтпесе не дүниені жасағыңыз келді деп өзіңіз туралы бір сыр шерте ма, өзіңіздің құндылығыңыз туралы бір шерте ма деген кезде бас салып, әрбір қазақтың жұлды, баласы жұлдыз деп әрбір бала туралы, әрбір бала туралы өзіңіздің шәкірттеріңіздің қалауы сияқты етіп осы жерде айтқаныңыз сіздің таза педагог екеніңізді көрсетіп тұр. Енді бұл таза педагогтың, жалпы педагогтың міндеті, мен ойлаймын, педагогтың міндеті не? Педагогтың міндеті, енді өзіңіз де педагогсыз ғой, былайша айтқанда халыққа тәлім тәрбиемен жаңағыдай туынды жазып жүргеннің өзі ол бір қазаққа берілген бір педагог деп есептеймін өзім. Сіз енді қойылған сұрағыңыз, мен енді ауқымды түрде жауап беріп жатқан түрім ғой. Бірақ енді мен бұның ар жағында не түрткі болды, не үшін ондай дүниелерді атқарып жүрсіз деген сұраққа енді ол бәрібір әр қазақтың міндеті ғой, асықты. Мен әке ретінде білдіруім керек. Мысалы, мен ол жаңағы өзіңіз айттыңыз, көп балалы әкесіз. Мен енді сол бес баламның аясында ғана оны айтсам, ол менің қазақи міндетім ба, жоқ әлде менің жанұялық міндетім ба? Ошаққасы міндетіңіз ол. Иә, ол ошаққасы міндетім ба? Ол сол аяда ғана, бір кішкентай аяда қалып кетеді. Ал енді мен сол сіздің сұрағыңызға кеңінен жауап беріп жатқаным, ол жердегі жаңағы оқып жатқан 2200 баланың осындай тәлім тәрбиемен өсіп жатқаны деген ниетпен жауап беріп жатырмын ғой. Бұл енді жаңа ғана мен ана қазақ әдеттер бір сөйлесе тоқтай алмайды деген сияқты, мен бір сөйлесем тоқтай алмайды емес, бірақ мен сіздің сұрақтарыңызға бір кеңінен жауап беріп жатқан түрім. А бірақ жаңағы сіздің сұрағыңызға адами міндетпен асықты, жаңағы ақ сүйек ойыны, жаңа ғана айт қалып, енді қазір мен айта берсем, былай тоқталып, әрқайсысы бір бағдарлама менің өтетін сабағымда. Әрқайсысы бір бағдарлама. Мен бастауышқа көркем сөзден берсем, мысалы сол көркем сөздің алдында бір енді кіріспе ретінде айтып өтем міндетті түрде. Мысалы, ағай, бізге асық не үшін керек дейді. Мысалы, асық ол сенің анау қазақ болып қалыптасқаннан бері қарай келе жатқан салт дәстүріміздегі ойын. Бұл біздің ұлттық ойынымыз. Бұны сендер білулерің міндет. Содан кейін бар бала тоқтайды, басылады, ақырын басылады. Одан кейін бар түсінеді. Келесі сабақта сұрамайды, уже келесі сабақта міндетті түрде ойнауға кіріседі. Сосын уже шамал бала ойын алғаннан кейін өзі қызығады. Қызыққаннан кейін ол өзі білгенімен қоймай, сыныбындағылар, жаңағы ертең ауладағы балалармен, мүмкін басқа ұлттың балаларымен де ойнайтын шығар деген сияқты. Иә, иә. Енді мен бұл ұлттық өзімнің ұлтымды сүйгендіктен ғой бұл енді. Өзімнің қазағымды сүйгендіктен, өлгенді қайтадан тірілту мақсатында. Кешегі анау, жаңа ғанау біздің кеңес өкіметіне дейінгі әлімсақтан дейікші енді, әлімсақтан бері қарай қазақ болып қалыптасқаннан біздің қазақтың дәстүрінде не бар? Қазақтың ұлтында не бар? Осының бәрін балалардың сана сезіміне, ой өрісіне жеткізу, бұл біздің міндетіміз. Бұл міндетіміз, бұл біріншіден, екіншіден мен енді қарапайым тілдермен түсіндіргенді осы жерде сіздің айтқандарыңызды аударып бергім келіп тұрды. Мысалы үшін сақтасын делік,
адам академия жүріп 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 қырық жасқа келген кезде бір қандай да бір жағдай болып аяғына гипс салып жатқызып қойды дейік. Содан кейін бір жыл жарым, білмеймін, бір жыл жатсын делік. Содан кейін, даже если аяғы жүруді ұмытып қалса да, іштен деген мынау жаны, рухы жүргісі келеді. Сөйтіп жайлап үйрене бастайды. Сөйтіп сол қалыпқа келіп үйренеді. Ал егер жан қалап тұр жүргісі келіп, бірақ тән үшін, мысал үшін деген көп жатқан адамдардың қайтадан жүруі, ол өте бір қиын құбылыс. Это заново учиться жить, заново учиться, мысал үшін деген жүруді. Осы еңбек ету арқылы келетін дүние. Бірақ жан қалап тұр дейік. Енді осы еңбек етілмесе, аяқ жүрілмесе, аяқтың жүрілуіне белгілі бір әрекет жасалмаса, онда мына жерде жан қиналады. Адамда күйзеліс болады. Көрдіңіз ба? Адамның өзінің есінде бар ғой. Баяғыда жүргені, баяғыда шапқылағаны. Тура сол сияқты. Біздің ұлттық кодымыз бар, ұлттық жадымыз бар. Ал егер де қазақ баласы асықты ойнамаса, қазақ баласы атқа мініп шаппаса, неліктен біз, мысал үшін, бұл риторикалық сұрақ болуы мүмкін, бұл мынандай ғылыми сұрақ болуы мүмкін, мысал үшін, диссертация оқып алып, қазақтың қазір 94.5, 94.7% неге баласы неврозбен ауырады? Неге неврозбен ауырады? Неге қазір почти бәр қазақ баласында бұзылыс бар? Неге әр бала тістейді, әр бала қорқақ, әр бала, мысал үшін, осындай дүниелер бар да? Міне, сондықтан бұның астарын біз терең іздеуіміз, бұл еркеннен бір, бұл айтайық, бұл мемлекеттің де осы жерде екеуміз алтын уақытымызды бөліп отырғанымыз, мемлекеттің де, вообще мемлекет білмейді де екеуміздің осы жерде отырғанымызды. Бұл жерде өзіміздің де бір міндетіміз бар шығар, сонымен бірге менің ойымша бұл өмірдің мәні де шығар деп ойлаймын, себебі, мысал үшін, көріп біліп тұрып, мысал үшін, қазақ баласының қазір невроз екенін, ал оның бір астары, өзінің табиғаты, сегіз қырының ашылмағаны. Сегіз қырдың, мысал үшін деген, мына жерме әкеп шашты жалғап қойсам, ол менің енді шашым болып кетуі қиын қой. Осындай дүниелермен табиғи деңгейде, менің жанымның, рухымның деңгейінде конфронтацияны, қақтығыстардың қазір қазақ баласының кездесіп жүргендігін, міне осы дүниелердің де себебі болуы әбден мүмкін. Міне сондықтан сіздің жасап атырғаныңыз, бұл енді бұндай психологиялық деңгейде тереңдемеуіңіз мүмкін. Мен бұл енді өзіңіздің қазақтың алдындағы менің түсінігім бойынша сол түйсігіңізге берілген бір не болып тұр ғой, мен неліктен бес баланың ғана әкесі болуым керек дегенде, өзім педагог болып тұрып, неге мен бес баланың әкесі болуым керек деген. Бұл бір жағынан, екінші жағынан сіздің істеп жүргеніңіздің мәнін мен психологиялық тұрғыдан ашайын. Бұл өзіңіз білмей жасап жүрген жақсылығыңыз. Өйткені сол балалар, мысал үшін, қазіргі таңда мүмкіндігі шектеулі балаларды бұл жазған дей ма, бірдеңе деген қазақтың сөзі бар ғой, өзім де қазақшаны дұрыс білмеймін. Иппотерапиядан Қазақстанда орталық ашу үшін иппотерапияны білесіз. Жылқымен қарым-қатынасқа түсу болды. Оны Москваға барып сертификат алу керек екен қазақ. Масқара. Мысал үшін, мен сол кітапта жазған кезде, мен айттым, өзіме бір сұрақ қойдым. Масқара 96 жылы Ресейде ең алғашқы диссертация жазылыпты иппотерапия туралы.
Қазақстанда ол әлі жоқ. Бұл маған сын ба, жоқ сылтау ма? Маған сын. Сылтау емес, маған сын. Вот. Көрдіңіз бе, мен сондықтан да сіздің жасап отырған әрбір әрекеттеріңіздің астарында осындай өзіңіз біліп-білмей жүрген дүниелер бар. Дүниелер бар. Сонымен бірге. Бұл біздің енді бір сағаттан астам уақытымыз болды. Біздің бастап отырған дүниеміз. Ол 90-шы жылдардың үрдісі болған шығар енді. Біз қазақ базармен сауданы білмедік қой. Вот. Біз басқа дүние, қазақ ер азаматтары басқаны білді. Қазақ ер азаматтары базармен сауданы білмеді екен деп, ерді жер етіп жіберу деп біздің әйелдік біздің бір келбетімізге келіспейтін дүние, келбетімізбен келіспейтін дүние міне сондықтан да әрбір қазақ баласын өзіне қайтару үшін, өз табиғатын, өзінің қырын-сырын ашу үшін ер азаматтың қажеттілігі кәдімгідей ауадай. Осы екеуміз бір терінің пұшпағын илеп жүр екенбіз. Сізге үлкен рахмет. Үлкен рахмет. Сондықтан мен біз бүгінгі қазақтың салт-дәстүріне әлі кіріп жеткен жоқпыз. Егер мүмкіндігіңіз болса, өзіңіз мәдениет танушысыз, өзіңіз психологсыз, коллегамсыз, әрбір осы салт-дәстүрін бір бөлек, ойындарын бір бөлек, осындай дүниелерді ер азаматпен әйел ретінде екі түрлі маман және педагог ретінде қырын ашып халыққа беретін болсақ, халыққа керек деп ойлаймын. Осыған сізді шақырам. Сізге үлкен-үлкен рахмет, уақытыңызды бөлгеніңізге. Енді Нұргүл ханым, мен осыста сізге үлкен рахмет айттым келеді. Мен өзімнің адам ретінде, сізді маман ретінде, мынау бір қазаққа, жалпы сіз қазақтың қамын ойлап, қазақтың жанын ойлап, екі мағынасы бар. Қазақтың жанын ойлап, терең зерттеулер жүргізіп, мына бір керемет туынды, қазақтың жазылмаған психологиясы дегенді мен ойлаймын, әрбір қазақтың бірінші отбасында бас болған азаматтар оқса, жаңағы сіз айтқан біздің әйелдік келбетімізге сай келмейтін еркектердің өзінің статусын деп жатсыз ғой, енді өздерінің қолына берейік. Кеше 25-30 жылда бұлар айырылып қалды деген дүниені. Мына қазақ мынаны оқып шықса, ер азаматтар өзінің ақ туын өздері алып жаңағына көшеге шығып, қазақты тәрбиелейтін ер азаматтар өздері ақ табылады. Енді мынау маман ретінде сіз ер азаматты алға қойып, бұл кішіпейілділік, қарапайымдылық, көненің дәстүрімен ер азаматты пір тұтып дейді ғой қазақта, бір ерекше қадірлеп, мені бір осы сұхбатқа шақырғаныңыздың өзі бір үлкен жеңіс. Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе, біз енді бастауын алдық, жаңа жіптің ұшын шығардық. Енді ары қарай Алла нәсіп етсе, сіз айтқандай жаңағы әр бір дүниесіне тоқталып, мен мына туындының ішінен оқығанда мынау Ержан Жолбай мырзаның қазақтың салт-дәстүрі, сіз оның жаңа психологиясының терең мән мағынасын ашып жазған кезде, мен енді тойдың да тізгінін ұстап жүрген адаммын ғой, енді сол тойдың тізгінінде жүрген кезде мен көп дүниелерге әттеген ай деп ішім ашып, кейбір жерлерде ұзатылып бара жатқан қыздардың жаңағы анау дұрыс емес ұзатылғанын көргенде, біздің жасалып жатқан салт-дәстүрдің жөн жоралғысы дұрыс емес атқарылып жатқанда, жаңағы қазақ екеніңді біле тұра іштің удай ашитын дүниелер мынаның ішінен табылады ғой. Мынау қанша парақ, енді Алла берген біраз парағы бар, енді осының ішінен табылады. Сізге мың алғыс. Жаңа бұның егесі Ержан Жолбай дедіңіз ғой, осы мырзаға да рахмет. Сіздің жаныңыздан ер азамат болып табылып, қазақтың азаматы болып бой көтеріп, қазақтың салт-дәстүрінің барлығын басығасын жинап, психологиялық мән мағынасын сіз арып ашып, ерекше бір туындыны жазыпсыздар. Мен ойлаймын, бұдан кейін де қазақтың мына салт-санасын оятатын бір ерекше туындылар әлі сіздерден
маман ретінде, адам ретінде, қазақ ретінде шығатынына мен кәміл сенем. Көп көп рахмет. Бұл бір әңгімемен шешілетін, жаңағы эфирдің басында айттық қой, бір әңгімемен шешілетін дүние емес. Құдай қаласа, мынаның мазмұнына ерекше тоқталып жатын болсақ, бұның мазмұнындағы әр қайсысы бір эфирге жаңағы тоқталатын дүние. Мысалы, салт-дәстүрді бір бөлік талдап, оның психологиялық мән-мағынасын бір бөлік талдаудың өзі үлкен бір эфирді мына жерде қанша туындап, ішінде қанша бөлім бар, соның бәріне бір бөлім тоқталу керек сияқты. Алла разы болсын, сіздің әрбір эфиріңізді көріп, бағалаудың өзі бір ерекше жүректілікті талап етіп, мен осы сізге келгенге дейін, мен қазаққа не бере аламын, мен жалпы не айта аламын. Мен эфирге шығудан қорықпаймын, мен ел алдында сөз бастап сөйлеуден қорықпаймын, бірақ қазаққа не бере аламын, ұрпаққа не бере аламын, көріп отқан мынау қаншама эфирдегі оқырманға не айта аламын деген бір кішігірім қорқыныш болды. Енді бір тоқтап бір мәселесін түйінін шешіп алдық қой, енді ары қарай өз тізгінін жалғастыратын. Иә, Құдай қаласа. Көп көп рахмет, алғысым шексіз. Рахмет. Рахмет, мен де осы жерде енді оқырмандарға бір айтайын, айтатынымды содан кейін аяқтайық. Құрметті тыңдармандар, құрметті оқырмандар, мен сіздерге о баста таныстырғым келген жоқ, кіммен сөйлесіп отырғанды, кіммен бүгін кездесіп отырғанымызды өзі де кішкене айтып өтті. Қазақтың балаларын, мен енді ноябрьден бері қарай қазақша сөйлеп жүрмін деймін, осы Ержанмен біріктіріп дүниелер жазғаннан кейін бастап қазаққа бет бұрдым деп айтам, осы бір жарты жылдың көлемінде осы дүниелердің барлығын о бастан психологиялық тұрғыдан мұрның есі бармаса да осының бір тәлімгерлік педагогикалық тұстарын жете түсініп қазақ балаларының сегіз қырын ашып жүрген қазақтың бір қара баласы Тұяқбай Бекзатпен бірге біздің сұхбатымыз болды. Педагог және де қазақ баласының жанашыры деп айтсақ болады. Ары қарай осы эфирлерімізді жалғастырамыз. Сонымен қатар сіздің келіскеніңізге де өте көп рахмет. Себебі тағы бір қайталап өтейін. Әйел шүйіркелесікте көп нәрсені бітіре жатар. Бірақ келелі істің қасында қайратты жүректің болғаны істі ұсақтатпайды, істі ірілетеді. Сондықтан осындай қазақ тәрбиесінде, қазақ тәлімін қазақ баласына бергенде қасымыздан қайратты жүректің, қайратты білектің болғанына әрбір қазақ әйелі зәру. Рахмет, келесі кездескенше. Жақсы, амандықта, саулықта жолыққанша. Жақсы, рахмет сізге. Сау болыңыздар.